армысыз қадірлі көрермен жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары елімізде жаңа жылдан бастап әлеуметтік қызметтер порталы қолданысқа енгізілгені белгілі бұл қандай жүйе ең бастысы мүмкіндігі шектеулі жандарға қаншалықты қолайлы біз бүгінгі хабарымызда осы турасында сөз қозғаймыз студия қонағы алматы облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы маржан мұратқызы маржан ханым келдіңіз қадірлі көрермен біз әдеттегідей 20 минут уақыт аралығында тікелей эфирде сіздер үшін қызмет етеміз студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса хабарласыңыздар 40.0109 біздің байланыс нөміріміз қоңырау күтеміз маржан алдымен келген жыл берекесімен жақсылығымен келсін дейік қай салаға да болсын қандай отбасына болсын қызметке де болсын алдымен осы қолданысқа еніп жатқан қызметтер порталынан бастасақ бұл қандай жүйе халыққа береріне игілігі қандай толық қолданысқа өтті ме жақсы сұрағыңызға рахмет әлеуметтік қызметтер порталы дейміз бұл жаңағы негізі 20 жылдан бастап жайлап енгізіле бастаған кезең менен 20 жылы 24 түрі өткен болатын енді 21 бірінші жылменен толығыменен менен бес қызмет түрі осы порталға өтіп отыр портал дегеніміз не бұл Ө, жалпы ақпараттандырылған жүйенің бір бөлігі болып табылады тек ә, мүмкіндігі шектеулі адамдарға қызмет етеді яғни бұл портал социальных услуг для лиц с ограниченными возможностями немесе мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арналған әлеуметтік қызметтер порталы болып табылады бұнменен қарапайым тілменен түсіндіріп ә, ә, кететіндей болсақ осы ә, уақытқа дейін мүгедек жандарға арналған дүниенің бәрі мемлекеттің беріп отырған ә, жаңағы средства дейміз индивидуальный помощник дейміз барлық жаңақ мүгедек адамға мемлекет тарапынан берілі жатырған дүние мемлекеттік сатып алу арқылы конкурс арқылы сатып алынып ол бірінші жаңағы біздің басқарманың қарамағына келіп одан әлеуметтік ө... қорғау бөлімдеріне беріліп содан кейін мүгедек жандарға жеткізілетін бүгінгі күні порталда поставщик отырады немесе өнім беруші және де ә, мүгедек адам немесе мүмкіндігі шектеулі адам бірін бірі осы портал арқылы табуы тиіс яғни біз мемлекеттік органдар бұл порталға кіріспейміз тек қана өнім беретін адамдардың порталға кіріп өз өнімдерін ұсынуды қамтамасыз етеміз мүмкіндігі шектеулі адамның өзі керек затын таңдап алып Соның кейін ә, кепілденген өзінің ә, бағасы бар сол бағаның шегінде таңдап алғаннан кейін екеуі бір бірін тапқаннан кейін оның ақысын төлеуді әлеуметтік сала қызметіне жібереді яғни бұл жерде мемлекеттік сатып алуы түгел алып тастап отыр порталдан ә, өзі бір бірін тапқаннан кейін барып бұл арғарай жұмысын жүргізеді не жақсылығы бар бұның жақсылығы өте көп себебі жаңағы мемлекеттік сатып алуды өздеріңіз білесіздер ол мүмкіндігі шектеулі адамдарға бөлек мемлекеттік сатып алудың талаптары қойылмайды ол жалпы тәртіпте жүргізіледі оның өткізілуі оның мерзімі ол ә, жаңағы өндірілген товарды алып келу оның бәрі үлкен уақыт Үгім. мысалы бүгінгі күнге дейін мынау ә, мемлекеттік сатып алу шегінде қарағанда мүмкіндігі шектеулі адам ол күтеді қашан мемлекеттік орган мемлекеттік ә, жаңа сатып алуды өткізеді ол товарды алады қашан жеткізеді оның бәрі жаңағы ә, мемлекеттік сатып алуға байланысты дүние болып отыратын Құхы. бүгінгі күнге өзіне керек болған кезде порталына кіреді өзіне керек затты таңдап алады және де оның ақысын төлеуді әлеуметтік салаға қарай жүктейді бұл жерде ұсынымды беріп отырған өндірушілер ма өндірушілер м ал енді жаңағы жеткізіп беруі мәселен ме, мемлекеттік сатып алуда жаңағы сіз айтып тұрсыз ол енді yeah. қыруар уақытты алады деп тұрсыз иә yeah? yeah. тапсырыс бересіз жаңағы құжаттардың yeah. барлығы толық болуы не керек заттардың бәрін толтырылуы содан кейін ар жаққа жіберілуі ол жақтан бері қарай келуі сосын жаңағы мұқтаж адамның қолына алуға дейінгісі енді бұл портал арқылы да ол, ол жақтың өндіруші тікелей жеткізілуі бәрі уақыт аралығы қанша болады уақыт аралығы алты айдан жиырма ә, күнге дейін түсіп отыр ғой ал мемлекеттік тапсырыспен бергенде бұл қанша уақытқа созылатын еді алты айға дейін созылатын алты айға дейін иә де. yeah. жақсы енді ә, түсіндік жақсы бұл тікелей өздері тапсырыс беру арқылы алады yeah. ә, бұл енді қалай жүзеге асады ол үшін барлығында компьютер болу керек па жоқ мына смартфондар арқылы тапсырыс бере алама? бүгінгі күнге біз ә, бұл негізі ә, смартфон арқылы приложениесы арқылы жүзеге асып отырған жоқ бірақ ол келешектің жағдайы осы 21 жылдың соңына дейін смартфон приложение арқылы да жасалады иә бұған интернет керек иә бұған компьютер керек мүгедек адамның өзінің эцпсы болу керек ол эцп менен порталға кіріп отыру керек Құх, қиындығы жоқ емес жаңа дүниенің бәрі қиындығы көп болады мысалы бізде қиындыққа қарайтын болсақ енді өткен ғасырда отырмаймыз ғой ол жаңа технологиямен бірге жүз, жүз, қозғалу керек жаңа ыыы ә, неге енді заманауи технология дейміз ғой дүниеге өту керек мысалы бір замандарда біз сик ә, алу үшін пенсионныйға жүгіретінбіз рнн алу үшін налоговыйға жүгіретінбіз адресный справка алу үшін жаңағы ровд ға жүгіретінбіз қазіргі күнде біз ол заманның бәрін ұмыттық ол заман болмаған сияқты мына мұқағалидың сөзі бар ғой болған заман ұқсайды болмағанға деп қазір ондай ә, бір күніміз кететіндей дүниені жасамаған сияқтымыз мысалы психоневрология мен наркодиспансердің анықтамаларында біз бөлек барып алатымыз. бүгінгі күнге толық его арқылы оның бәрі автомат бір жүйеде қарастырылған интеграция жасалған керек затыңды сол жақтан шығарып алып отырсың қиналмадық емес қиналдық ыыы ә, бастапқы кезде еговтың да мысалы қалыптасып жүріп кетуі біраз уақыт алды портал да осылай қалыптасып жүріп кетеді бұл ыңғайлы дүние одан ә, қиындығы бар әрине оны ә, үйрену керек ыыы ә, мүгедек адамдарға көмектесу керек көмектесіп жатырмыз уголок самообслуживаниянің бәрін ашып жасап жатырмыз оның тағы да бір жақсылығы мысалы қараңыз біз жаңағы мемлекеттік гарантированный объем дейміз кепілденген ә, объемның құрамында жа подгузникке дейін берілет, мысалы оның сапасы мемлекеттік сатып алуда сатып алған дүниең бір паста поставщиктен аласың және де соны түгел таратып бересің ол адамға ұнай ма ұнамай ма ыңғайлы ма емес пе өкінішке орай ә, берілген дүниені алуға ә, жағдай жасалып отырды тек қана берілген дүниені бүгінгі күнгі ол кіргенде бүткіл поставщиктер алдында тұрады қай поставщиктен өзі таңдап алғысы келет, ол өзі таңдап алады сол поставщиктікін ол біріншіден екіншіден ә, мысалы мемлекет кепілденген бағасын өтегеннен кейін барып егер қымбатырақ дүниесін дұрыс тау дүниесін өзіне ұнап тұрған затын алам дейтіндей болса баға айырмашылығын ә, мүмкіндігі өл адам өз есебінен өтеп өзіне ұнаған дүниесін алуға болады ал егер жоқ өтемеймін маған сол поставщик берген товардың бәрі маған жеткілікті және ұнайды ә, дегендей болса мемлекеттің төлеп тұрған бағасының шегінде өзіне, өзіне керек дүниесін алып отырады uh -huh. жақсы жаңа бір сөзіңізде айтып қалдыңыз иә интернет керек дедіңіз иә мүгедек жандардың барлығы қаланың ортасында отырған жоқ шалғай ауылды жерлерде де ондай азаматтарымыз бар ол азаматтар қайтпек ол азаматтар біз ә, шалғай ауылдарда болсын қай жерде болсын әр ә, мүгедек жанға индивидуальный план реабилитации деген разарбатып етіледі ол жаңаға әр мүгедек адамның 16 жоспары оңалту жоспарында мүгедек жанға не керек бәрі түгілімінен жазылады сол жазылған дүние келіп біздің ә, исполнениемызға түседі біздің орындауымызға түседі сол жақта жазылған дүниені біз қамтамасыз етуге міндеттіміз әр мүгедек адамның ипрі интегрированный база арқылы бізде көрініп тұрады Үху. яғни ә, мүгедек адамға керек затты ақпатты жасау ол кісі алды ма ала алмады ма не себептен ала алмай жатыр әлеуметтік сала оған тыныш жатпайды порталға өзіңіз беріңіз және де өтініміңізді алыңыз деп әрине ондай дүние болмайды жергілікті жердегі өкілдеріңіз? біздің өкілдеріміз бар ә, аудандық жаңа ауылдық округтердің құрамында әлеуметтік саланың бір маманы отыр және де аудан ауданда әлеуметтік ә, саладағы бөлімдер отыр біз ә, кесте жасап арқылы интернет жоқ жерде мүгедек адамды бір аудан орталығына алып келіп немесе ә, интернеті бар жерге алып келіп ол бірақ күндік шаруа ғой бірақ сағаттық шаруа былай қарап тұрсаңыз эцпсыменен кіргізіп барлық ә, керек дүниесін бір жылдық объемын заказ бергізіп тапсырыс бергізіп Құху. жасауға болады ол әлгі күнделікті жасап отыратын дүние емес де оның мысалы бір жылдық жаңағы ыыы ә, заты жазылғаннан кейін бір жылдық бүткіл қамтамасыз етілетін дүниеге өтінім беріледі де ол адамға қызмет түрі көрсетіледі ол зат ә, шешіледі және де біз оны шешу үшін барлық жағдайды жасап жатырмыз мүлдем қиындықсыз болады тегі ордан ә, керемет жүріп кетеді деп біз айта алмаймыз әрине қиындығы болады әрине біздің қазір әлеуметтік саланың қызметкерлерінің бәрі осы порталдың аяғынан тұрып жүріп кетуіне қызмет істеп отыр ішін ә, ара мүмкін қамтылмаған А адамдар болуы да мүмкін бірақ біз толығыменен жүз пайыз қамтуға жұмыс жасаймыз жақсы істеріңізге береке берсін енді мынау жаңа өзіңіз айтып жатырсыз бұл портал міне жиырмасыншы жылдан басталған еді жиырма бірінші жылы міне толық қолданысқа енгізілді иә yeah. иә yeah. жылдың басталғаны мынау бірінші аптасында отырмыз біз yeah. қазір ө, бұл порталға <coughs> тіркелгендердің саны қандай да бір статистика айта аласыз ба қанша пайыз тіркелді алматы облысында қанша мүгедек жан бар <coughs> қазір бүгінгі күнге мысалы біздің алматы облысында 70 жетпіс мыңға жуық мүгедек жан бар 70 мыңға жуық мүгедек жанның бәріне мысалы бұндай оңалту құралдары керек емес оларды маржан ға, ханым осы ә, сөзіңізді ә, бөлейін себебі бізге хабарласқан көрермен бар екен басқайырлы кеш көермен сіз байланыстасыз сметізбе сәлеметсізбе да өтен меабен бірге құттықаймын бірге болсын мен сұрайын деп едім бізде жаңағы менде инвалидтің помощнигімін да төрт сағат менде бір сағаттың ішінде бағасы үш жүз елу сегіз теңге болған а қазіргі портал пайда болғанмен екі жүз қырық алты теңгеге түседі деп жатыр олы неге олай түсіндім сұрағыңызға рахметм рахмет көрермен уже порталменен жұмыс жасап отырған адамның сұрағы үш жүз қырық алты теңге бұл үш жүз елу сегіз дейді екі жүз қырық алты дейді енді қандай не сан жөнінде мен түсінбедім енді өзіңіз ашып кеңірек айтып беріңіз иә жеке көмекші ол деген жаңағы мүгедек жанды сапровождать етеді дейміз ғой это сопровождение оған жаңағы мүгедек адамға қызмет көрсететін өзінің жеке көмекшісі болады yeah. индивидуальный помощник жеке көмекшісі керек жарына аппарат керек жағына жетектеп ә, алып қайтады алып қайтады сол қайтад. адамды жеке көмекші дейміз жеке көмекшілер ә, бұрында мысалы сегіз сағат күніне сегіз сағат аптасына қырық сағатқа бекітілетін бірақ олардың несі төлем ақысы по факту жүргізіледі мысалы ол күніне төрт сағат жасады ма бес сағат сопровождение жасады ол по факту төленеді бүгінгі күні жалақылары жеке көмекшілердің жалпы орта есептегі әлеуметтік қызметкердің жалақысыменен теңестіріліп отыр біздің мысалы әлеуметтік салада алматы облысында үш мың адам қызмет етеді үш мың адамның жалақысына ә, ол индивидуальный помощникті қоспағанда солардың жалақысының орта есебіне келтіріп отыр бүгінгі күні біз толықтай 2920 сағатын жылына ә, төлеуге мүмкіндік беріп отырмыз ол жақтан ә, облыстық бюджеттен ақша қарастырылған және де жеке ә, көмекшілердің түгел төлемақысы біздің өзіміздің жергілікті облыстық бюджеттен қаржыландырады 3 жоу қақша ол үш миллиардқа жуық ақша бөлінеді көрерменіміздің сұрап отырғаны ә, осы мәселе ғой осы мәселе неге бағасы ә, өзгеріс бар деп бағасында иә ол сағаттап есептеледі бір сағатына 358 теңге болған 346 теңге төленеді деген бірақ ол ә, порталда средняя цена дейміз орта бағасыменен қойылып отыр жақсы жаңа алғашқы сауалымызға оралсақ ә, алматы облысында қанша мүгедек жан бар сосын порталға тіркеліп жатқандардың статистикалық қандай да есебі бар ма дедік иә бізде алматы облысы бойынша жетпіс мыңға жуық мүгедек жан бар бірақ жетпіс мыңға жуық мүгедек жанның бәрі оңалту құралдарын немесе мемлекет жағынан кепілдік алмайды оның ы қырық жуығы себебі үшінші топтағы мүгедектер енді гарантияны объемға кірмейді деген сияқты ал мен сізге жетпіс мыңды менен мүгедек адамдардың санын айтып отырым. ол жерден енді санаторно курортное лечение дейді цифлосредства срдосредства это ә, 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 ноутбуки деген сияқты ол елу бес қызмет түрі порталда тұрған Үгі. соның ішінен бүгінгі күні үш ә, мыңға жуық ә, жеке көмекшілері тіркелді ал ә, мүгедек жандардың мүгедек жандардың тоқсан бес пайызға жуығы өзінің эцп сын алып отыр біз жаңағы халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы жүрмейтін ә, ә, мүгедек адамдарға үйлеріне барып эцп алғызып ондай жұмысты ұйымдастырып бүгінгі күнге 95% бес алғаннан кейін барып олардың ИПР-нің несіне орындалуына толық қамтылуына жұмыс жасап отырмыз жақсы енді жаңа айтып отырсыз санаторийден бастап қоларбаға дейін дейікші иә қол арбаға портал арқылы тапсырыс бердік алдық оның санаторийлардың демалыс орындарының қызметі болмаса жаңағы сапасы оның барлығына кім кепілдік береді оған енді бі, өндіруші немесе сол қызмет түрін көрсетіп отырған адам ол өзінің сапасына жауап береді себебі порталда жұмыс жасау үшін де порталға кіру үшін де ол жерден тіркеліп ол жерден қызмет түрін алу үшін де ол ә, әлеуметтік саланың тексерісінен және де белгілі бір құжаттамалық тексерістен өтеді және де қызмет ә, сапасыз жасалған күнде әрқашанда шағым беру және де ә, товарды қайтару өздерінің құқығында қалады ол дүние кәдімгі азаматтық құқықтық аясында толығыменен реттелуге жатады Ұғы. осы жерде бізді тамашалап отырған көрермендерімізге түсіндіре кетейік ә, мәселен жаңағыдай сапасы болмай қалғанда қол жарамсыз деп ә, алайық иә yeah. кімге барып шағым айту керек он күннің ішінде порталға өзі ә, жаңағы шағымын жазады керек жағдайда әлеуметтік бөлімнің қызметкерін шақыртады және де товардың ары қарай қайтарылып жіберуін ә, ұйымдастырадым оның ары бері қозғалысы өндіру үшін есебінен жүргізіледі жақсы енді бұл ә, порталдың жаңа айтып жатырсыз жан жақты қырын ә, тағы қандай ерекшеліктері бар өзге де ә, мүмкіндігі шектеулі азаматтарымызға тағы қандай ә, жеңілдіктері бар бұның ішінде бұл жерде ә... топ топқа қарай жеңілдік қарастырылған ба бағасына қарай жоқ бағалары бұлардың мысалы елу бес ә, бәріне ә, бекітілген бағасы порталда тұрады ол бекітілген бағаны мемлекет төлейтін баға оны мысалы жаңағы санаторийді таңдаған кезде біз айтып отырмын мемлекеттік сатып алуменен біз санаторий таңдаймыз ба оған порталға жібереміз ба портал емес жаңағы госзакуп бойынша өшет бойынша ол адамға мысалы дейік қаратал ауданындағы санаторий түседі Бірақ ә, мүмкіндігі шектеулі адам ол жаққа барғысы келмейді не үйінен алыс немесе жаңағы оның условиялары нақ оның диагнозы онша келіңкіремейді сол жағынан оның бас мүмкіндігі болмаған қазір мүгедек адам ол ә, порталда тұрған санаторийлардың қайсысы бірі болса да өзі таңдап барады ол біздің ә, жаңаға жаңағы осы жаққа барасың дегенімізбенен жасалмайды өзі таңдап алады сол жаққа өзінің өтімін береді таңдаған жеріне өзінің диагнозына ауруына қолайлы дүниеге ә, барады сол mm -hmm. жағынан жақсылығы әрине бар Оның кейін жаңағы ә, кресла инвалидное кресло коляска дейміз әр адамның өзінің дене бітімі бөлек оның размері yeah. бөлек оның ыңғайы бөлек салмағы бөлек сол үшін сол жағының бәрінен өзіне индивидуальный подбор жасауға мүмкіндігі болады mm -hmm. бүгінгі күнге иә ол жұмыстың бәрі әлеуметтік саланың қызметкерлерінің түгел енді қолдауыменен көмектесуіменен жасалып отыр в ручном режиме дейміз ғой в ручном режиме жасалып отыр бірақ көш жүре келет келеді түзеледі оған да үйреніп кетеміз ол порталменен жұмыс жасағанға да біраз ыңғайы келгеннен кейін жұмыс жасап кетеді Құхы. жақсы жақсы ә, енді сізбен бізді тамашалап отырған барша көрермендерімізге айтарыңыз болса мархабат біз тікелей эфирдеміз шектеулі ғана уақытымыз иә жаңағы <клес> yeah, so, جынға әлеуметтік қызметтер порталы әлі жұмыс жасағанша біз біраз бәріміз еңбек етеміз ә, мүгедек жандардан талаптан және де қоғамдық бірлестіктер қазір бізге ә, түгел өз жәрдемдерін көрсетіп барлығы атсалысып жатқан сұрақтар болатын болса бір түсінбеген жерлері болса 14 он бір деген ә, контактный телефоннан контактный линиядан түгел консультация алуға болады немесе осы әлеуметтік ә, жаңағы ә, сала қызметкерлерінен түгел консультация алуға болады біз қазір инстаграмда феcсebукkта прямой эфирде барлық жерде шығып түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз бірақ енді ә, бұрынғы мысалы ә, қалыптасқан әлеуметтік сала қызметкері үйіме товарды алып келеді жеткізеді деген олай болмайды ол портал арқылы жүргізілеін болғаннан кейін біз жеке жеке әрқайсымен жұмыс жасаймыз осы күнге дейін құлақтанған азаматтардың белсенділігі қандай жалпы белсенділігі жақсы себебі біз бүгінгі күнге дейін уже жеке ә, көмекшілердің жеке көмекшілердің екі жарым мыңына дейін үш, тіркеп тастадық Үху. барлығы үш мың адамның ішінен Үху. сол үшін ол жұмыс ары қарай жалғастырады белсенділік танытылады Үху. енді былтыр жиырма төрт түрімен ғана өтіп көргенбіз 24 түрі ол кішкене майдалау заттар болатын ал енді қазір елу бес бүткіл ірі күрделі менен кіріп отыр Үхам. сол үшін л қабарласы, хабарласып сұрап біздің барлық байланыс телефондарнан түсінбеген жерлері болса айтып немесе жаңағы ауылдық округтерде отырған әлеуметтік саларжан ханым осы жерде бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен эфирдің соңында мүмкіндік болса сол кісіні қосып көрейік қайырлы кеш көрермен сіз байланыстасыз саламатсыздар ма мен сұрайын деп едім жаңаы ханым айтыпватыр да санаторияға санатория бірінші группа инвалидна бесплатно да а жан жеке көмекшіге платный ол қалай сонда рахмет көрермен сауалыңызға біздің санаулы ғана минутымыз қалды аха сондықтан санаторно курортный лечение енді өзі ол тек мүгедек жанға ә, берілетін дүние оның қасындағы көмекшісі әрине ол ә, қызмет түріне жүгіне алмайды бірақ ә, жаңағы 14 күнге ма он күнге берілген путевканың шегінде екеу бөліп алып та баруға болады ол ә, адамның өзінің ыңғайына қарай келтіріледі бірақ енді жеке көмекшінің санаторно курортный лечениесі қарастырлмаған қарастырылмаған жақсы маржан мұратқызы бүгін қымғы тірлігіңіздің арасынан уақыт тауып біздің студиямызға келіп көрермендеріміздің сауалына жауап беріп жатқаныңыз үшін алғысымызды білдіреміз. әрқашан істеріңіз алға баса берсін рахмет қадірлі көрермен бүгінше осы мен сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамын жақыныңызға жанашыр болыңыз келесі кездескенше